Армысыздар, қымбатты көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз отбасылық бюджет деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 401757, ал Талдықорған қаласының коды 877282. Ендеше мен өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Ардагер әжелер ансамблінің мүшесі, әрі әншісі Шара Бөрке қыз. Және психолог Арайлы Дәлелғызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырымыз отбасылық бюджет деп аталады. Жалпы алғашқы сұрағымды ортақ сұрақ қойғым келіп отыр екеулеріңізге бірде. Отбасында ақшаны кім ұстаған дұрыс? Еріме, жоқ әлде әйеліме? Шарапай, өзіңіз бастасаңыз. Енді бұлай кішкене әріректен бастасақ, мен өзім бала кезімде. Мысалы, үйде әкем енді үлкен қызметте, сыртта жұртта, енді үйдің үйтқысы, дастарқаның иесі ана ғой енді. Сондықтан осы ақша біздің шешеміздің қолында болды. Ал енді қай жағынан болса да киім әперсе де ақылдасып анамызбенен тамақ. Ал енді үлкен былай тамақ болатын болса, мысалы, ет деген сияқты. Енді әкеміз әкеп тастайтын өзі. Шешеменен енді ақылдасатын шығар. Оның бір қап мұны болсын. Күріші болсын деген, картобы болсын, жеміс жидек, ол кезде енді ауылда сатылмайды. Солай, со жағынан ол кісі сырттан бәрін қамтамасыз етіп отыратын, ал енді жалпы ақша анамыздың қолында болады. Менің өзім есімілгенше. Әкеңіз айлығын алғаннан кейін, анаңызға алып кеп береді, соның өзінің ғайына қарап, киім кешек, тамақ, өзі жаратады. Соны екеу ақылдасып, жаңада айтып кеттім, үлкен қомақты зат болатын болса, киім кешек, бір қонаққа бір жұмсайтын бір жағдайлар болып жатта, онда екеуі тікелей ақылдасып, қалай со ортасынан сөйтіп жұмсаған. Сол кездегі ақшаларыңыз бәріне жеткілікті, берекелі болады, иә? Берекелі, жеткілікті болған, оның кейін әлгі ауылда тұрғаннан кейін енді әлгі жеміс жидек, тамақтың біразы, картоп деген сияқты. Олар енді өзіміздің бақшада, огородта өседі. Олар енді оларға ақша көп шығармайды. Енді ақша көбіне анаумына өлгі нанда, мысалы, бидайды да, ол кезе әкеп мүшік-мүшік әкіп қояды. Дерменге барып, тарты олда дайын болып тұрады. Енді бұлай ұсақ түйек анаумына өтір магазинен алатын заттарға ған ақша жұмсады. Рахмет, Шарапай. Арайла, сіздің ойыңызша қалай? Негізінен ақша деген мәселе, ол күрделі мәселе. Бүкіл отбасының берекесі негізінен сол осы мәселе нәтижесіне байланысты болып келеді. Сондықтан да менің пікірімше екі адам қосарлана отырып, ортақ мәмілеге келіп жұмсауы қажет деп есептеймін. Дұрыс. Десек те, көп жағдайда әйел адамның ұстағаны тиімдірек. Дұрыс. Неліктен? Дәлелдеп өтейік. Ер адам кез келген нәрсеге алыстан қарайды және жалпы қарап үйренген. Ал әйел адамдар ол ұсақ нәрсеге, жақын тұрған нәрсеге қарайды. Кез келген ер адамға, мысалы, бір адамын кездесіп өтіп кеткеннен кейін, ана келесі адам не киіп тұрды десе, ол киімін бірден айта алмайды. Себебі ол ондай ұсақ элементарный нәрселерге мән бермейді. Ал әйел адам болса бірден көретті, ана кісін сары кофточкасы әдемі екен, джинсы шалбарында екен деп, сол нәрсеге қатты мән береді. Себебі жақын нәрсеге мән беріп үйренген. Ал ер адамдар олар жалпы қарайды. Ақша мәселесіне келгенде де үлкен қомақты дүниені ер адамдар жақсы қарай алады және де үлкен міндеттерді орындауға. Олардың болмысы соған бағдарланған. Ал әйел адамдар болса, ұсақ күнделікті қолданыстағы продукты, азық-түлік тағамдарын, осының барлығын әйел адамдар ұстаған әлде қайда тиімді және де қай жерде арзан екен, қай жерде сапалы екен деп осы нәрселердің барын ұсақ түйегіне мән беретте осы ұпускат етпейді осындай ұсақ түйег нәрселердің. Сіз бұны психологиялық тұрғыда айтып отырсыз, ал жалпы психолог мамандар мынандай да жаңағыдай нелер айтады, кеңестер, пікірлер ма, кеңестер ма, жалпы айтады, әйел адам көрсе қызар болады, иә? Жалпы жаңағы кез келген затты қызығатса соны ала салады деп айтып жатады. Сіз бұл пікірмен қаншалықты келісесіз? Иә, ол пікірмен келісем, бірақ тағы да бір зерттеулерге сенсек, ол жерде былай айтқан, жалпы шығыс елдерінің әйел адамдарының ұяты күшті болады екен. Яғни қаншалықты көрсе қыздар болған күні өзінде, ол
ұсталатын ақша қомақты болмайды. Ол өте ұсақ ақшадан құралған, ұсақ нәрсе, ұсақ бір косметика, да, лабында қалуы мүмкін. Осындай ұсақ дүниелерді ол қызығып алуы мүмкін. Бірақ үлкен крупный суммадағы дүниелерді әйел адам өзі ғана шешіп аламайды. Ол кісілердің ұятқа атты мықты болады. Ал енді ер адамдар қалай десеңіз, ер адамдар егер ол кісілерге бүкіл бюджетті өзіне ғана беріп, толық қанды сеніп көзді жұматын болса, ер адамдар көп ақша нәтижесінде оның ер адамдардың ойы өзгеруі мүмкін. Көп жағдайда жан-жағына қарап, басқа пікірлер қалыптасып кетуі мүмкін. Бірақ бүйтіп айтамыз, иә, былай жаңағы ер адамның тапқан табысы берекелі. Ер адам жаңағы ақшаны ұстаса да, жаңағы бір жерге жаңағы құртса да, жаңағы берекелі болады деп жатады. Бұл мен қаншалықты келісесіз? Ер адамдардың ұстауы бәлкім берекелі. Бірақ ер адамның жалпы болмысының күші екі дүниемен анықталады екен, ол ақша және билік. Бұл жерде ақша деп тұрғанымыз ол қай жерден экономдасам деп жүріп емес, ал қаншалықты қомақты ақшаны қай жерден тапсам дегенге бағдарлануы керек. Негізгі мақсаты сол. Тіпті ерте заманында адамдарына, ер адамдарына мән беретін болса, жұрт жәнегі аңдарды аулап, үйіне алып келген. Яғни олар ақшастау емес, қаншалықты қомақты дүниені табысты үйіне алып келу. Ал оны жұмсау, оны ұстау, ол әйел адамның дүниесі. Шарапай, келісесіз бе Арайлымен? Дұрыс, баламың айтып отырғаны дұрыс. Енді ол психолог қой енді. Өзінің мамандығына байланысты. Енді сіздер жаңағы екеулеріңізде әйел адамның қолында деген, енді біз әйел адам болғаны кейін осындай пікір айтамыз. Енді біздің экранның арғы жағында отырған ер адамдар айтып отыратын шығар. Мыналардікі дұрыс емес. Ақшаны ер адам ұстау керек деген енді бізді миллиондаған көрерменіміз көріп отыр ғой. Соғанда мен келе жатырмын. Менің дойым бар соған байланысты. Айтыңыз, тыңдап отырмыз. Енді кейін енді өсіп біз бас қосып жанұя болдық жолдасым екеуміз. Сонда енді алғаш енді ол кісі мына облыс көлемінде үлкен қызметте жүрді. Мына үйге жағдайға, мысалы бала шаға болып жатты, соларға қарауға мұршасы келмей. Ол кісі енді әлі командировка дейді ғой, сырт жақта көп жүрді. Сондықтан енді ақшасы маған әкеп беретін, енді ақша әрине менің қолымда болды. Бәрібір айналып келгенде. Иә, менің қолымда болды. Енді сосын енді балалардың киім, ана мынау енді бір-біріміздің киіміз деген сияқты ақылдасып, үйде ағаларының сол қарындас, әкпелері, қонақ үйге көп келеді мысалы. Сонда енді әйел адам, балаларменен, менде кішкентай кездері балалармен біраз үйде отырдым, сон кейде менде қызметке шықтым. Сонда келімді кетім қонағың бар, бәрібір енді ақша менің қолымда болмаса болмайды ғой. Ағаларың мысалы бір жаққа шығып кетеді, жетелге шығып кетеді. Иә, үйде керек жарақ не бар, не жоқ екенін мен білем. Бірақ енді жаңағы қалыпты үлкен, енді ет жағы, ана мынау басқа күнделікті емес, мысалы азық түліктерді өзі енді қолы тиген кездерде алып кетіп жеткізіп кетеді. Мысалы мөшектеп оны болады, мөшектеп күріші болады. Сөз мөшектен картобы, пиязы деген сияқты оларды әкеп беріп кетеді, ал енді күнделікті шығынға енді керек жараққа енді ақша менің қолымда болады. Жаңа енді сіздің айтып отырсыз, иә, әкеңіз анаңызға алып кеп береді. Сіздің де жолдасыңыз сонда сізге алып кеп береді? Солай алып кеп беріп тұрды, мен ұстап жүрдім. Ал енді содан кейін жағдай енді басқарақ болды. Ол кісі енді мына зейнетке шыққаннан кейін енді жағдай басқарақ, балалар өсіп өз орындарын тауып кетті жан жаққа. Сон екеуміз ғана үйде қалдық. Сон екеумізге зейнетақы аламыз. Содан кейін кейін кезде өзің қай солай кеп қалды. Енді бұрында емес, қолы бос, қазір үйде бірін үйде енді ағастайтын болды. Енді мен ағаңа тапсырдым. Енді өзіміздің зейнетақымызды барып екеуміздікін алады. Соныменен әлгі зейнетақымен бұл үйге келмей тұрып, бүткіл мына керек жарақ үйдің телефоны бар, квартплата деген төлемнің бәрін төлеп сөйтіп келеді. Шарапа, сөзіңіз аузыңызда, дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Ахана, бүгінгі тақырыптарыңызға мен өз ойымды осайын деген бол. Тыңдап отырмыз. Негізі отбасында мен ойлаймын, еркек адамның ақшаны ұстап, өзі жаңағы жұмсағаны дұрыс деп. Не себепті? Өйткені енді аталарымыз айтады ғой, әкенің бас изеуі мен шешімінде Құдайдың берекесі болады депші. Соның өз шешімімен өзі жан жаққа жұмсап,
өзі жағы басқарып отырған дұрыс деп ойлаймын, өз ойымен де. Сіздің отбасыңыз бар ма, көрермен? Мен отбасында. Өзіңіз ұстайсыз ғой, ақшаны? Өзім ұстаймын. Әйеліңіз, келіншегіңіз ешқандай қарсылық? Ренжімейді, оның бәрін келіскен де ол жағынан. Келіншегіңіздің айлығын сіз ұстайсыз ба? Келіншегімнің айлығын жоқ, өзі енді. Екі жаққа да болады ғой. Кейде былай болады, кейде былай болады. Бәрі ақылдасып арқылы ғой. Ортақ дейсіз ғой. Енді қаражатты ер адам ұстаған дұрыс деп ойлаймын. Көрермен, біздің студия қонақтарына ешқандай сұрағыңыз жоқ па? Жоқ, жоқ. Рахмет хабарласқаныңызға. Ардақты ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыз отбасылық бюджет деп аталады. Хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал қала коды 872-82. Шарапай, сөзіңізді бөліп жіберіп едім. Жалғастыра беріңіз. Енді сол айтып отырмын ғой, енді бара-бара бәрі өзгеріске түсіп жатады. Соныменен енді ана үйдегі ағаңа бәрін жіптеріп, сол ақыры екеуміздің зейнетақымызды өзі алып келеді. Мына үйдің барлық нелерін, төлемдерін өзі төлеп келеді. Шарапай, жаңа енді айттыңыз, басында өзім ұстадым жаңағы, иә. Одан кейін бір кедергілер болған жоқ па? Енді ақша жолдасыңызда болатын болды. Иә. Жоқ, ешқандай кедергі болған жоқ. Өйткені мына үйге әкелетін тамақтың бәрін өзі алып келетін болды. Бұрын ол жағына қатыспайтын өзі. Сосын кейін керек жарақтың бәрін екеуміз ақылдасып отырамыз да, бір барақ қағазға жазып алады. Бүгінге не керек? Алдыменен пенсияны ала салысыменен бірінші холодильникте ет толтырып қояды. Қазаққа енді бірінші ет қой тағамның ішіндегі. Еті сосын кейін бұзылмайтын мынандай ұн тағамдар, макарондар, күріш, анақ мынақтың бәрін әкеліп толтырып қояды да. Сосын кейін енді күнделікті. Енді сүт өнімдері, май деген сияқты, нан деген сияқты. Жақсы, түсіндік Шарапай. Бізге тағы хабарласқан көрерменіміз бар екен, кешірім сұраймын. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба. Кімнің бас десе, сол ұстау керек жадыра қызым. Келеді, машинистер көп қазір. Ұрларда көп. Қонақ болып көріп, қайтарында қалтырсақ көзеді ақшамда. Менің екі литрлік, литр деген майынды ұрлап кетіп отыр, көршінің баласы. Бірақ мен ештеңе жасамайды. Мен самасуд жасаймын енді, басқа амалым. Үзіліп кеткен сияқты көрерменіміз өзінің ойын айтты да бірден үзіп жіберді. Енді жалпы айтыңыздаршы, біздің ер адам жаңағы айтып жатыр, иә, қайсысы ақшаны дұрыс ұстайды, сол ұстау керек деп. Бұл оймен қаншалықты келісесіз? Мен келісемін, өзі солай. Ол ер адамдарда енді адам әртүрлі болады ғой. Енді қандай ер адам болсын деп ақшаны үйіп беріп кейбір ер адамдар болады. Оның бағасына, құнына қарамайды, әйтеуір алдына не келсе білмеймін, әйтеуір ала салдым, қанша сұраса да бересе алып, ақшаны сұрап қып, енді сұрамай кейде мынау қанша тұрады, мынау қанша деген. Жаңа Арайлы ханым айтып отыр ғой, жаңа ер адамдар ұсақ түйек затты аса мән бермейді деп жатады, иә. Қымбат арзанына қарамайды, жақсы жаманына қарамайды. Енді ондайларды мен өмірде кездесіп те жүрмін. Мен өзім бір сонда бір күйеу балаларымда бір жездерлерімде кездесіп қалады, өмірде көресің ғой. Ей, білмеймін, әйтеуір көрдім де ала салдым деп. Алып кепті, ой, бұл мынау пісіп кеткен, мынау шіріп кеткен, қарап алмайсың ба, таңдап алмайсың ба деп жататын естіп қалады ғой. Енді олар қалай болады, иә. Енді мүмкін қазір жаңағы ер ұстау керек, әйел ұстау керек деген заман емес шығар. Жаңа қазір кредит деген бар, иә, жаңағы ортақ нететін шығар мүмкін, ортақ ұстау керек шығар. Жаңағы кредитқа төлеп жатамыз, иә, бір бюджет қалмайтын да сияқты бізде қазір. Иә, негізінен әуел бастан мен айтқам, ортақ ұстауға дұрыс, өйткені ортақ мәмілеге келеді. Әсіресе бұл үлкен қомақты дүниелер, мысалы пәтер алу, не болмаса көлік алу сияқты үлкен маңызды сұрақтарда бірге ақылдасып шешу міндетті. Ал енді тағы бір мәселені айтып кетейін, неліктен әйел адам ұстауға тиімді деп. Ер адамдар жалпы бүкіл ақша денсаулыққа конвертируется. Бұрмаланады, қалай аударуға болады, конвертируется в здоровье, денсаулыққа. Яғни әсер етеді. Әсер етеді. Бұл әсіресе ер адамдарда көрінеді. Мына ұсақ нәрсені қалай экономдаймын, қалай жеткіземін деп деген уайым ер адамдардың, әйел адам емес, нақты ер адамдар зерттеулердің нәтижесінде айтып отырмын. Ер адамдарда 12 елі шектің ішінде жараның туындауына алып келеді екен. Сондықтан да тағы да бір плюс ол әйел адамдардың ұстауына.
келіп тұр. Ал енді ортақ ұстаса бюджетті, жаңағы ұрыс керіс пайда болмай ма? Қалай ойлайсыздар? Жоқ, менімше олай болмайды. Мысалы, енді әлгі мен айтып отырмын ғой, енді өзі ұстайды дегенде енді негізінде тек қана ұстап бүйтіп отырып мен жолатпай қоймайды емес. Мысалы, келгенде өзіме өзің әлгі бір алатындарың бар еді, бірден кейін ұстарсың деп кейде өзі сөйтеді. Мынауыңды өзің былай ұстайды, сен енді ақшадан арығып жүрме, мынау енді тамаққа қалсын, мынау енді сосын айтып отырмын ғой, киім кешек алатын болса, бірден кейін мынаған қалай қарайсың, мен мынаны бүйтіп ұстап келсем, мынаны алсам, енді өзің бір ұнатып жүргенің болса, мынау ақшаң жете ма, жетпесе тағы да міне деп. Сосын енді күнделікті бір жаққа шығып бара жатқанда мынау күнделікті ұстайтын ақшаң міне деп, ана жерде біз кішкентай бір тартпамыз бар, соған салып кетеді, өзің қысылмай, керегің аяқ астынан бірден кейде болмай қалады, соны алып жүресің. Ол мәселе, ол кісі ұстады екен деп бүйтіп қасарысып өзгені ұстап қалмайды. Енді сондай адамдар да бар шығар. Ондай адамдар да бар шығар өмірде. Соны мен де айтқым келіп отыр. Мен консультация беремін ғой адамдарға. Әсіресе отбасылық мәселемен келетін көп әйел адамдардың негізгі мәселесі осы ақша ұстау мәселесі. Осындай мәселемен сізге келеді ғой, иә? Келеді. Сонда кеңестеріңізді айтып өтсеңіз, қазір көрермендеріміз қызығып көріп отырған шығар. Қандай кеңес берер еді? Қараңыздар, бұл неліктен бұл мәселемен келеді? Себебі ер адамдар рұқсат бермейді. Олар тұтасымен неше түрлі адамдар бар. Мысалы, сіздің жолдасыңыз түсінігі мол адам екен, өте керемет жан, сізге мүмкіндік берген, өзің керегіңді алып ал деп. Бірақ заманда, бұл заманда қазір әртүрлі адамдар бар. Мысалы, мүлдем тиынына дейін есептеп отыратын адамдар бар. Сондықтан да мұндай әйел адамдарға өте қиын болып келеді. Себебі ұсақ түйек нәрселерін жеке әйел адамда өзінің кете заначкалары деген сияқты нәрсе болу қажет. Неліктен әйелде ондай нәрселер болу керек, соған тоқталып кетейінші. Әйел адам жаңа бірдеңке алған кезде, өзіне арнап алған кезде, ол кішкентай далап болсын, ол мейлі көйлек болсын, не алса да, әйел адам жайнап, жан жағына шуақ шашып өтеді. Яғни оның энергиясы пайда болады. Кез келген нәрсеге деген көңіл күйі жоғарылап, энергиясы туындайды. Кез келген мықты адамның артынан әйел адам тұрады. Не болмаса, мықты адамның артынан анасы тұрады деп. Неліктен айтады? Себебі анасы баласына күшті энергияны бере алады екен. Әйел адам күйеуіне күшті энергиясын бере алады. Ал әйел адам өзінің қалағанын ала алмаса, ол ақырындап энергиясы төмендеп, өмірге деген қызығушылық төмендеп қалады екен. Нақты әйел адамның энергиясын көтеретін осындай ұсақ түйек сатып алатын заттар екен. Өте қарапайым. Міне, осы заттарды сатып алған кезде ғана ол шабыттанады, сәйкесінше күйеуіне жақсы энергия береді. Сондықтан ол энергиямен қуаттанған ер адам табысы молая түседі. Арайлы ханым, рахмет. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен сіздердің бағдарламаларыңызды көріп отырып, жаңа өздеріңіз айтып өткендей, негізі осы отбасылық қаражатты екі жас бірігіп, жаңағы қайда жұмсау керек екен шешу керек деп ойлаймын. Жаңағы Жадыра ханым, сіз өзіңіз атап өттіңіз, қазіргі уақытта жаңа жастардың арасында көбінесе осы несие алу деген өте көп. Сол себепті бірігіп, бірлесіп, ақылдасып, қаражатты қалай және қайда жұмсау керек, ортақ шешім қабылдау керек деп ойлаймын. Рахмет. Қай жақтан хабарласып отырсыз, көрермен? Алакөл өңірінен. Рахмет хабарласқаныңызға. Ардақты ағайын, бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз отбасылық бюджет деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазу отыр. Ал дәл қазір біздің экраннан ауыспаңыздар. Біздің редакторларымыз осы отбасылық бюджетке қатысты сауалнама жүргізген болатын. Сюжет көріп алайық, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Үйлену оңай, үй болу қиын демей ме? Отау тігіп, отбасы болғаннан кейін көп дүниенің ортақ болатыны белгілі. Осындайда отбасы бюджеті кімнің қолында болу керек деген сауал туындайтыны да жасырын емес. Ақша кімнің қолында болса, билік соныкі. Кімнің табысы көп болса, ақшаны сол ұстайды деп ойлайтын адамдарды жиі кездестіреміз. Сонда отбасылық бюджеттің ер мен әйелдің беделін айқындаушы фактор болғаны ма? Негізі үйді берекесі әйел адам ғой. Біз өзіміз, маған күйеуімде ақшаны өзіме әкеп береді. Бірақ енді жұмсар кезде үлкен заттар алатын болсақ, бірге келісіп жасаймыз. В основном әйелдің қолында ғой. Отбасылық бюджетті әйел адам ұстауы дұрыс па, ер адам ұстауы дұрыс па?
ер адам ұстаған дұрыс қой, ер адам. Ау, ер адам басқару керек қой. Жоғанда үйде бір кассы болады қой. Сол кассының ішінен общий болады. Сол керектерін салады. Әйел адам сұраған дұрыс қой, әйел адам ұқсатады. Бюджетті ме? Еркек адам ұстаған дұрыс қой. Енді ол бәрін білетін, например. Ер адам тапсын, әйел адам тапсын, екеуі бір жерден ұқсатқан дұрыс қой. Ғасырлар бойы үйдің асыраушысы ер адам, ал ердің тапқанын ұқсатып, жаратушы әйел деген түсіні қалыптасқан. Дегенмен, жұмсалған ақша ер адамның бақылауында болған жөн дейді мамандар. Олай дейтініміз, нәзік жандар болмысынан эмоционалды келеді. Тұрмыстан бөлек болмашы дүниелерге қаражат жаратқаннан көрі отағасының байсалдылығынан сенім артқан дұрыс деген болжам бар. Оған қоса, бұл жауапкершілік еркектің отбасы дейтін шағын мемлекеттің басшысы екенін көрсетеді. Ардақты ғайын хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар, біздің бүгінгі тақырымыз отбасылық бюджет деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Арайлы ханым, енді айтыңызшы, жаңағы бір кеңес айтып кеттіңіз, е? Тағы да қандай кеңестер бар жаңағы осындай сізге келетін жаңағы отбасылық бюджетті ұстай алмай, е? Мысалы, ақшалары жетпей, мысалы, мүмкін бір үнемдеу жолдары бар шығар ақшаны. Негізінен 20% азық түлікке жұмсап, 10% болашақта қор деп айтады, қорға салған жақсы. Бірақ қор деп чорная касса деп қате түсінбеу керек. Ол болашаққа бір қыдыруға баратын, біздің жақсы күнімізді өткізетін дүниеге жиналып жатқан ақша деп қарау керек. Жинақ. Иә. Ал қалған мәселелерді, қалған ақшаны өздерімен келісіп жеке қыдыруға барса да, ондай ұсақ нәрселерді уж келісіп істеуге болады. Жалпы барлығы келісіммен болу керек деп есептеймін. Тек мысалы азық түлікке бару, ұсақ нәрсе дүниелерді сатып алу мәселесін қайта-қайта отағасын мазалап, жұмыстан хабарласып, мен мынаны сатып алайын деп едім, мынаны сүйтейін деп едім деп хабарласу орынсыз. Сондықтан да әйел адам ұсақ нәрселерге мән беру, ұсақ нәрсемен айналысқан дұрыс деп есептеймін. Шарабай, айтыңызшы енді жаңа отбасылық бюджетті ағам ұстады дейік, е? Енді сіздің отбасыңызда жаңағы үстіп ұстағаннан кейін бір қандай да бір келіспеушілік, бір кикілжің осындай пайда болды ма? Ешқашан болған емес. Өйткені оғысы маған сенеді. Мен мысалы, мен үнемшілмін өте. Үнемшіл деген ол сараңдықпен шатыстыруға болмайды. Сараңдық басқа, үнемшілдік басқа. Экономный дейді ғой. Өз күліп отыратын, ой, апам қалай осы үнемшілдікке үйреткен деп. Менің әжем айтып отыратын. Бәрін ақылменен, үнеменен ұстау керек, ол жаман адамдар. Бірден кейін артығыменен ұстап, ашып, чашып, ертеңінде жетпей қалып, сүйтіп жатады. Дұрыс қой, енді жаңағы сіздердің отбасыларыңызда енді жаңағы бәрі орын-орынмен деп айтып отырсыздар, иә? Ал енді жаңағы келісіп, ортақ шешім қабылдап, иә? Осындайда да бір ұрыс-керістер пайда болып жатады. Осындай кезде әйел адам не істеу керек? Қалай жаңағыдай шешім табу керек? Дегенмен бірінші алдыңғы сұрақты айтып кетейінші. Қараңыз, мысалы, маған келеді ғой, жастар болып келеді ғой, екеуі де мәмілеге келе алмай жатқан жағдайда. Мен былай деп айтамын, біз эксперимент жасап көрейік деймін. Бірінші ай тұтас ер адам өзі ұстасын, мүмкіндік беріңіз деймін. Тұтас бір ай ұстайды. Келесі айда, иә, нәтижесін одан кейін келісеміз, қорытындылаймыз, әлемес. Одан екінші айда тұтас әйел адам ұстайды. Әйел адам ұстайды. Соның нәтижелерін бақылайды. Одан кейінгі үшінші айда болса, ол екі адамның бірге мәмілеге келіп барып ұстаған ақшасын, одан кейін барып қорытынды шығарамыз. Міне сол кезде өздерінің да көздері жетеді. Бір рет ер адам тұтас өзі ұстап көреді, сезінеді қаншалықты екенін, әйел адам ұстап көреді, одан кейін бірге ұстаған кезде келісімге келуге болатындығына көздері жетеді. Енді дәл қазір жарнамадан кейін осы сараптамалық сіздің жаңағы нелеріңізді анықтайтын боламыз. Қымбатты көрермен, дәл қазір бізде жарнама, біздің арнадан ауыспаңыздар. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таң қалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөппен минералдан жасалған Neoprash өнімін ұсынамыз.
Бұл 5000 жылдық тарихы бар айурведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады және жасартады. Иммундық жүйемен зат айналымын реттейді. Көңіл күймен күш қуатты арттырады. Инфаркт пен инсульттің қаупін төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын жүздеген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Қымбатты көрермен, бұл сыралғы хабары бүгінгі біздің тақырымыз отбасылық бюджет деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Арайлы ханым, енді айтып отырсыз, көптеген жас отбасылар келіп жатады деп. Жаңағы кімде қалай шығады? Жаңағы ер адам ұстаған отбасында бір қаржылық қиыншылықтар туындап қалмай ма? Әр адам әртүрлі болып келеді, тағы да айтам. Сондықтан да әркімнің көрсеткіші әртүрлі. Біреулерде ер адам өте жақсы ұстап келетін болса, сол қортындыға келіп кететін болса, енді біреулер әйел адамның ұстаған әлдеқайда тиімді екенін. Шамамен қанша пайыз? Әйел адамдардікі бәрібір жеңіп кетеді. Иә. Содан кейін жаңа сізге келген, жаңа кеңес алуға келген адамдар, ер адам ұстай алмаса, демек әйеліне көндім деп айтып кететін жағдайлар бола ма? Жоқ, көп адам әйелім ұстайтын болды ақшаны деген сияқты. Негізі ер адамдар расымен қабылдайды, ана ақшаны ұстаса, сол билік басындамын деп. Ондай мәселе емес. Бәрібір біз шығыс елдерінің адамдары бәрібір ер адамды бір саты жоғары санаймыз. Сол себепті соңғы шешім ер адамның сөзінде екенін бәріміз белгілі. Бірақ бәрібір де әйел адамның ұстағаны әлдеқайда тиімді, көзі жеткенде де. Жалпы ер адамдардың психологиясы қалай? Олар қате болып тұрса да мойындамайды. Мойындағысы келмейді, тіпті іштей сезініп тұрса да. Сол үшін ер адамға уақыт беру керек. Әйел адам көбірек жақсырақ ұстайды екен десе, үндемей кетуі мүмкін, бірақ ақырын-ақырын-ақырын ол көнеді. Просто уақыт беру керек та, мүмкіндік беру керек. Көбінесе сонда бір қолқа салу керек пе? Иә. Кедес ету керек. Шарапай, жаңа сюжетімізден де айтып жатыр, иә? Мысалы, ер адамдар. Кейбір әйел адамдарымыз айтып жатыр, ер адам ұстағаны дұрыс деп. Енді Арайлы ханым керісінше айтып отыр. Сіздің пікіріңіз осы жерде? Менің пікірім, мысалы, енді жаңа өзімнің алдында айтып кеттім ғой, өз өмірімде. Кейін кездерде сол жолдасыма бердім. Өйткені бұл ыңғайлы. Жолдасым ол анау-мынау емес, өзі ыңғай біледі. Тамақ алса да оның дұрысын біледі, өзінің таныс біреулер танысып алды да, соларменен жақсы, жақсы өзі жақсы-жақсы алып келген заттарына мен риза боламын. Басым қатпайды дейсіз. Иә, басым қатпайды. Мен сенем, біледі ол әр нәрсенің жөнін. Сіз қанша өзі бағасын сұрап біліп, соның кейін оның үстіне үйден ақылдасып шешіп аламыз ғой үйде. Ал енді сол кісінің қолына беріп қойдым деген әңгімеден, мен мысалы мен ақша ұстай алмаймын, мен қолымнан келмейді деген әңгіме тумауы мүмкін. Тумауы керек мысалы, өйткені мен ол кісіге сенім, өйткені ыңғай солай келіп тұр. Өйткені екеуміз бір ақ жерден алады екеуміздің зейнетақымызды, соның кейін бір ақ жерден барып керек төлейтін жер төлемдер төлейді. Әкелетін үйге кісіні ақылдасып, әкелетін заттарын алып келеді. Түсінікті. Шарапай, түсінікті. Енді ұл қыздарыңызға қандай тәрбие бердіңіздер? Енді ұл қыздарға енді осы ақшалай жаңағыдай. Шамам келгенше енді өзімде енді қызым жоқ, ұлым бар, енді келіндерімді қыздарым сияқты ғой енді. Келіндерімді жаман емес енді, бір-бірінің айтқанынан шықпай отырады, бірақ бір әңгіме айта кетсең, бір құрбымның бір келіні бар мысалы. Келініменен оның да мен сияқты екі ұлы бар. Сол келіндері де әрқалай енді өмір болғысын әртүрлі ғой енді. Өзім қыз болғаннан кейін, қызым жоқ болғаннан кейін енді басқа біреудің қызын жамандағым келіп отырған жоқ. Бір келінім дейді.
осы көрсе қыздар дейді ақшаны шашып жүрет дейді, алдартына қарамайды дейді. Сосын ке мына кредитті де алғанда белшесінен дейді. Ал сіздердің, сіздің келіндеріңіз? Менің келінім енді онда емес. Ақшаны енді ұстайды екі, ұлдарым да ұстайды, ол да екі ара. Келіс осылай ұстайды. Кіші келінді, үлкен келінді. Оңген тағы бір құрбымның тағы да сол сияқты бір келіні бар. Олар енді керісінше. Ана келін ұстап алады, тырысып бір тиын да бермейді, ешкім кіштен ұстатпайды. Әлгі шық бір ме шығай бай сияқты. Ондай да жағдайлар болады. Ал енді мынандай жағдайда естіп жатамыз, е? Жаңағы үйде келінінің де, ұлының да жаңағы бүкіл қаражатты енесі ұстайды деп жатады. Ондай жағдайда ойға қаншалықты келісесіздер? Дұрыс па жалпы? Мысалы, мен келіспеймін. Сіз келіспейсіз. Мен келіспеймін. Сіз келіндеріңіздің ақшасын өздері ұстау керек деп ойлайсыз. Өздері ұстасын, екеу ақылдасып. Мысалы, біз өзіміз ұстауымыз керек. Ол енді бала шағасының келін бәрін ұстап ап бүйтіп отыратын болса, ол қандай? Бірақ сондайлар бар ма? Өмірде бар. Енді қазір өмір дегенің өзгеріп жатыр, заман өзгеріп жатыр. Қазір енді жастар да басқа, бұрынғыда біздің заманымыз. Мүмкін жаңағы бір отбасында жалпы бюджетті жаңағы анасына беріп қойса, сол кісі беріп отырса ыңғайлырақ болмай ма? Мүмкін, ол да дұрыс болады шығар. Енді оның да қалай өмірде қалай ыңғайына қарай. Арайлы ханым, сіз қалай ойлайсыз? Дұрыс. Ақша тақырыбына келген кезде, бәрінде өзінің тәжірибесі болу керек. Міндетті түрде. Иә, анасы бәлкім жақсы ұстауы мүмкін, енесі жақсы ұстауы мүмкін. Бірақ қазіргі таңда менің ұсынысым, тіпті кішкентай балаға да белгілі бір ақша беріп, сол ақшаны жақсы ұстауды үйрету керек. Қазірден бастап, кішкентай кезінен бастап, бір аптаға белгілі бір сумма беріп, сол ақшаны қалай тиімді ұстау жолын көрсету керек. Ол қаншалықты ол тиімді ұстай алады? Бір апта ол бәлкім бір күні ғана құрып тастайды, қалған апта бойы қарны ашып, тағы да мектепке мысалы барған кезде ештеңке жей алмай жүріп қалуы мүмкін тәттілерге. Енді сол бір күн, бір апта көрген, келесі апта уже ойланады, а мен бұлай бөлуім керек екенмін деп. Сондай опыт, тәжірибе беру керек. Сол сияқты мына енесі де, ол кісі де енді қанша өмір сүреді білмейміз ғой. Сондықтан да балаларына да өзінің тәжірибесін алу үшін мүмкіндік беру керек. Арайлы ханым, жалпы қаражат ұстаудың қандай тәртіптері бар? Және айтып өттім ғой, кез келген нәрсені процентное соотношениемен бөліп алған тиімдірек болып табылады. Негізінен ай сайын жазып отыру керек дейсіз ғой сонда, иә? Жазып отырған тиімді. Ол дұрыс. Өйткені финансовая грамотность деген ұғым бар. Сауатты болу керек адам, қаржылай сауатты болу керек. Ол деген жаңағы қатты тырысып қалу емес. Ол деген әр ұстаған дүниелерін жазып отырып, өзіне есеп беру. Қаншалықты қай жерге кетіп жатыр қаншалықты ақша. Себебі қазіргі таңда әлемде көп деген жаңашылдықтар болып жатыр. Адам қызығады әр түрлі нәрсеге. Сондықтан да ақшаны дұрыс емес бағытта жұмсақ қою қызығушылығы көп. Сондықтан да жазып отырған кезде көзімен көреді де, қайсын артық жұмсағанда өзі есеп бере алады. Сіздің отбасыңызда қалай? Ақшаны кім ұстайды? Біздің отбасымызда біз ортақ мәмілеге келеміз. Міндетті түрде бірдеңе үлкен қымбат дүниелер болса, міндетті түрде жолдасымызбен ақылдасамыз. Бірақ ақша сізде болады. Еркіндікті жолдасым маған берген. Барлық жаңағы үйдің қажеттіліктерін азық. Негізінен біз продуктыға бірге барамыз. Шындығына келгенде екеуміз бірге барамыз. Рахмет Арайлы ханым. Дәл қазір қымбатты көрермен бір сюжет көріп алайық, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Шаңырақ көтеріп отбасы болғаннан кейін барлығы ортақ дүниеге айналады. Ондағы кіріс пен шығыс жалпы ортақ бюджетті бақылауға алмаса, тіршілікте де береке болмайтыны рас. Демек, тапқан табысты да өз қалауыңызша жұмсай алмайсыз. Үй болып болашаққа бірге ұмтылған соң, сенікі, менікі деп бөлу қате. Ақша кімде болса, билікте соның қолында, немесе кім ақшаны көп тапса, сол ұстауы керек деген шала қағиданы ұстанатындар бар. Соның салдарынан жастардың арасында түсініспеушілік туындап, жолдары екіге бөлініп жатады. Қазіргі заманда бюджеттік бөліну емес, бірігу деген ұғым ғана жетістікке жетелейтінін ұмытпаған жөн. Мәселен, несие, азық-түлік, коммуналдық тағы басқа қызметтерді төлеу ортақ іс емес пе? Олай болса, ерлі-зайыптылар кірістерін бірге жинақтап, қаражатты барлық отбасы шығынымен жеке шығындарға жоспарлы түрде жұмсаған абзал. Өмірлік мақсаты мен мүддесі бір арнада тоғысқан жастар көтерген шаңырақтарының шаттығы үшін табыстарын теңдей бөліп, кәдеге жаратқандары дұрыс ақ.
Ардақтағайымыз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жаңа енді сюжетте айтып кетті, жалпы ақшаны кім көп тапса, сол жаңағы ұстау керек деп айтып жатыр. Бұл өмен қаншалықты келісесіздер? Мен оған келіспейм. Өйткені, мысалы, кезінде біз ең алғаш қосылғанда да, сол өміріміздің ақырына дейін, мысалы, менің жолдасым өте көп тапты. Маған қара, мен әуелі үйде балалармен отырып қалған кездерімде болды. Енді оған қарамай, мысалы, оғыз қызметте жүрді, ақшаны мен ұстады. Енді кейінгі кезде, енді өзі жағдай солай болып қалды. Сосын оғызге ұстаған ыңғайлы болды. Сол өзім ұстай алмағандықтан емес, оғызы енді арасында мен де алып кеп қалатын жағдан ба. Мен оғызге 100% сендім десем де болады. Оғызге сендім, білем не әкелетін сондықтан, оғызге еркіндік беріп қойдым дегенмен де, бірақ ақылдаспай іштеңке шешілген емес бізде. Сұрада мен бір оқиға айтып кеткен кеп тұр. Баяғыда бір таксист адам өзінің көлігіне бір адамды отырғызып, келе жатып, өзінің әңгімесін айтып келе жатыр екен. Мен қанша күні бойы жүргізіп отырсам да, күніне 5000 ғана теңге табам. Бір күні көп табыс түскен күн өзінде, то машинам бір жер бұзылып қалады, то бензинім бір деңгей болып қалады. Әйтеуір күннің аяғында мен қолыма тиетін 5000 ғана деп ренжіп айтыпты. Сол кезде, ол сенің несібең ғой деп шығып кетіпті ана кісі. Содан бір күні сол кісі келе жатса, алдынан бір жақсы көлік мінген, өте жақсы киініп алған ер азамат жүгіріп келіп, білесіз бе, сіз мені таныдыңыз ба деп, жоқ танымадым, сіз кім істесе, білесіз бе, мен алдында сізді таксовать етіп жүрген азаматпын ғой, мен сізге айтып едім ғой, менің несібем 5000, сіз айтып кетіп едіңіз ғой сол кезде, сенің несібем 5000 деп, көрдіңіз бе, қазір менің көлігім бар, керемет дәулетті үй алдым деп айтады. Сол кезде ана кетіп бара жатқан азамат айтыпты, отбасын құрдым ба? Иә, құрдым, балаларым да бар деп қуанып айтады. Сол кезде айтады, ол сенің несібең емес, ол балаларыңның, әйеліңнің несібесі деп айтады. Сондықтан да кім көп ақша тапты деген мәселені қозғамау керек бұл жерде. Бұл ортақ несібе, сол үйге, сол отбасына бұйырған несібе деп тану керек. Ал енді мынандай да пікірлер бар, ақша кімнің қолында болса, билік те соныкі деп айтады. Оған мен келіспеймін. Мысалы, менің жолдасым ақша менің қолымда деп, мен ерекшемін, мен көп ақша таптым деп, ешқашан өзім биік санаған емес. Мысалы, мен осы бұл пікірмен мен келіспеймін. Арайлы хан. Ақша кімнің қолында болса, сол билік соның қолында деп есептеймі? Енді мен де ол пікірмен аса келісем деп айта алмаймын. Жалпы енді бізді миллиондаған көрермендеріміз көріп отыр. Мына хабарда жаңағы барлығы әйел адамды қолдап кетті. Әйел адам ұстау керек деп жатқан деген пікір қалыптасып жатқан шығар. Енді ер адам ұстаса, жаңағы хабардың басында да айтып кеттік, берекелі болады деп айтып жатырмыз. Шарапай, мүмкін жаңағы өнді өзіңіз айтып жатырмызсыз ғой, жолдасым ұстады ақша деп. Енді жаңа сіздің отбасыңызда сонда ортақтасып шығар, бірақ енді қазір ер адам ұстап, мысалы, сонда да отбасылар бар ғой, ер адам ұстап жаңағы берекелі болып жатқан, мысалы, әйеліне кішкене ақша берсе, ол жаңағы жарата алмай, ұқсат алмай деген сияқты жатады. Осы жөнінде не айтасыз? Енді осы хабардың басынан басып айтып жатырмыз ғой, дегенмен де ер адам ұстаса да, әйел адам ұстаса да, енді жаңа ортақ бір мәмілеге келіп, бірмен бір ақылдасып, енді ол міндет емес, ол сенке шешпейді, ол ақша кімнің қолында тұрғаны. Сондықтан екі жақты бір-бір сыйласым болса, екі жақты ортақ шешім болатын болса, меніңше бәрі орнына келеді, бәрі дұрыс болады деген сияқты. Жаңа да айтып кеттік, жалпы ақшаны ұстай алатын адам ұстау керек деп. Сол, ең басты мәселе сол. Сосынген жаңалғы тәрбие туралы айтып та кеттік қой енді ақырындап. Мысалы, ол да дұрыс, кішкентайынан бағана мен өзімде бір екі сөзімді айтып кеттім. Әжем, шешем бәрі айтып отыратын мына үнемділік, шашпау. Мысалы, менде немерелеріме, балаларыма, келіндеріме айтып отырамын. Немерелеріме кейде барғанда міндетті түрде енді қуанып қалады. Міне, әжелерің өзінің зейнетақысынан сендерге де бірдеңкені көрсете қойса көрімдік деп ақша беріп жатам. Беріп отырасыз. Оқу бітіргенде де диплом бірдеңкесін апа деп көрсетіп жатып көрімдік беріп жатам. Сонда ылғи айтам, сен не болса соған шашпа,
апаң бере салды екен, бекер далада жатқан ақша екен деме. Сен онаны, өзіңнің ана сотовый телефоныңа салып қол. Ол саған керек етін сөйлесесің. Оның кейін бір жерге бір үйге келе майғағында бір жақсы тамақ ішкін жолдастарың менен. Сонда-сонда ғай айтеуір бекер аспанын сабырап түскен ақша. Бұл да апаңның. Атаңның еңбек ақы маңдай термен табылған ақша. Сондықтан әр тиынға, әр берген сомның бағасына жету керек балам деп, өзінің ғай кегенде өстіп айтып қойым, ай, апа, дұрыс. Енді біздің хабардың да аяқталуына бірер минуттар қалыпты. Арайлы ханым, қазір мен сізге сұрақ қоям, телефон қабылдап алсақ. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз? Сөйлей беріңіз. Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Мен өзім ойымды айтайын деп едім. Жақсы тыңдап отырмыз. Негізі қаражатты әйел адам басқарған дұрыс деп ойлаймын. Не себепті? Себебі тұрмыстағы барлық жағдайды әйел адам білмейді ғой. Қай жақтан хабар... Балама не керек екен? Қай жақтан хабарласып отырсыз көрермен? Осы Талдықорған қаласынан. Есіміңіз кім? Жұлдыз. Рахмет, Жұлдыз ханым, хабарласып ой бөліскеніңізге. Арайлы ханым, біздің хабардың да аяқталуына бірер минуттар қалыпты. Жалпы, көрермендерімізге бір кеңестер айтсаңыз, психологиялық тұрғыдан. Енді кез келген адам жақсы өмір сүруге лайық болу керек. Жақсы өмірге ұмтылу керек. Жақсы өмір қашан болады, егер отбасында береке болса. Отбасында қашан береке болады, егер ортақ мәмілеге келе алатын болса. Сондықтан да кез келген нәрсені мен жақсы ұстайым деп қана бір жақты шешім қабылдап емес, келісімге келе отырып ақшаны ұстауған дұрыс деп есептеймін, соны айтқым келеді. Шарапай, өзіңіз қорытындыласаңыз. Енді осы бір сағаттың көлемінде енді тыңдаған адамға жетер құлаққа жақсы бір әңгімелер жеткізді деп ойлаймын. Енді осы отырған отырысымыз бекер өтпеген шығар, әйтеуір аз да осы бір кішкентай бір себеп деген шығар деп ойлаймын. Енді жастарға айтатын айналайындар, бір-бірлеріңді сыйлап, мынандай ортақ шешімге келіп, ақылдасқан шешім әрқашанда берекелі болады. Сондықтан берекемізді қашырмайық балалар, ортақ шешімге келейік, бір-бірлерімізді сыйлайық, ақылдасып, алға қарай бірге қол ұстасып жүре берулеріңе тілектесім. Сонымен екеулеріңіздің де ойларыңыз бір жерден шығып, әйел адам жаңағыдай, бәрі бірде ортақтасып ұстаса да, әйел адам ұстағаны дұрыс деп айтып отырсыздар ғой, иә? Ол да дұрыс, иә. Әйел адам деген менде айтады ғой, үйдің иесі, киесі дейді әйел. Ер адам сырттың адамы, мысалы, үйдің ішіндегі барлық жылылықты, барлық мына дастарханның ішіндегі бір үзім нанның өзі де сол әйелдің. Рахмет, Шарапай. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қабылдап алайық. Одан кейін хабарымызды аяқтайтын боламыз. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Салиқалы әжелерің айтқан тыңдаған. Дүпілдеген қош жүрек келісіп шешкенсіз кезде болмайды, қызым. Рахмет, жадыра. Назарларыңызға рахмет. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Бүгін студиямызға келіп осындай әсерлі мазмұнды әңгіме айтқандарыңызға алғыс айтамыз сіздерге. Ардақты ағайын, мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.